Достар, Сабинаның подписчиктері, бүгін Астананың туған күні, 25 жыл, соған біздер экспоға келе жатырмыз. Қандай қызықтар болады? Менімен бірге Адина мен Асылхан. Жаңа автобустан түстік. Енді сіздерге барлық қызықтарды көрсетеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Осындай көшелерінен келе жатырмыз, Қабанбай батыр көшесінде. Тым тырыс. Қазір жақындап қалдық экспоға. Қандай қызықтар болып жатқанын көрсетемін. Мына жақта стоп, қар үй тұрған сияқты, маған сондай көрініп тұр. Байқасаңыздар. Кім байқады? Міне, экспоның жартысы көрініп келе жатыр. Біздер әлі келе жатырмыз. Міне, Адина мен Асылхан. Кешке концерт болады деген. Ол концертке қаламыз ба, білмеймін, көреміз. Сағат қазір 4:30. Что за большая дом? О, доп большая. Что за дом большая? Мына жерде Мега Silkway бар. Мына жерде Экспо. Экспо. Барлықтарыңызды Астана күнімен құттықтаймыз. Иә, жасап қойған екен. Мына жақтан Экспо көрінеді. Ішіне кіріп көреміз. Экспоның ішіне кіреміз деп айта алмаймын. Көреміз қазір. Кіргіземін оның ішіне. Мына жерде сахна тұр, концерт болады. Бірақ кешкі 6-да болу керек. Пока ештеңе болып жатқан жоқ. Тым тырыс. Қазір доптың ішіне кіріп көреміз, кіргізсе. Кіргізе ма оның ішіне бізді? Кеміз. Пошли, тағы бұрын бір 2016 или 17 ма, осы экспо ашылған кезде, 18, по-моему, экспо ашылған кезде біздер бірінші келгенбіз. Оны түсірмегенбіз, бірақ ол кезде YouTube канал жүргізбейтін едік. Видео вообще түсірмегенбіз. Өзіміз үшін суретке түскенбіз, болды. Қазір егер ішіне кіретін болсақ, тағы да түсіретін боламын. Ну, ішіне кіруге болады, мне кажется. Ана жерде ғой, иә? А. Ішінде. О, доп, мяч. Какая большая мяч. Какая большая мяч. Сен көріп тұрсың ба өзіңді, Адина? Келе жатыр біздер. Теш, Асылхан. Қақты таппай жатырмын. А, вот, міне, міне, міне. Асыл, Адина, сен де қолыңды көтерші. Не, не тұрмыз сіздер. Же, вот, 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 вот. Так, кірдік ішіне. Адам қараңыздар. Кірдік. Негізі біздерге тегін екен. Неге? Многодетныйларға тегін екен. Біздер жай тұрған екенбіз, очередьте сұрамағанбыз. Многодетный? Міне, мынау несі? Картасы. Мына Кеттік. жерде ойнайтын. Иә. Жүр, кеттік. Мына жерде су ағады, кажется. Мен көп нәрсені ұмытып қалыппын. Қара кеселерді. Кеселерді қараңдар. Мына қолмен ұстауға болмайды дейді. Мына кеселер. Қолдан Домики. Какой-то энергия. Энергия, энергиялық табиғат жылулығы дейді. Вау, мынаның ішіне қараңыздар. Дина, су құйып жатыр, көрдің бе? Мынаны қара. Вау, күшті. Су ағып жатыр кеседен. Мультики. Иә, тиюге болмайды, Адина. Асылхан, тиіспеші, пожалуйста. Қорқамын. Вау. Мультики, мам. Мынаны қара. Қазақтың жері. Қазақ. Мультики. Давай трогай вот это. Что такое? Кел, ұстап көрші, ұстап көрші. Не дейді бұны? Музыка Казахстана играет. Ұстап көр, бойың жетпей жатыр ма? Жарайды, қазір. Міне, қазақтың жері. Жаңбыр жауып жатыр. Так, мына жерде бұрын су ағып тұр еді, қазір өшіріп тастаған. Ұстама ештеңе. Негізі су ағады ғой мына жерден. Мына жерінде су бар. Ана құмдалады. Иә, мына жерде фари бар екен. Мынандай ұлттық нақыштағы нелер бар екен. Смотри, часы, қараңдар. Сағаттарды көрдіңдер ма? А Вау! вот Каен. Ұлттық. Вау, Мам, көрсетші маған. видишь? Это Каен. Иә, барамыз қазір, асықпа. Пошли екінші этажға. Где болды Москвада бір ТРЦ-да қорқынышты нелер болды ғой дейсің да. Иә. Почему қорқынышты болды? Нәрсе А, ана жерде бір не бар, пост бар. Your favorite picture Мына frame. жерде мынандай Enter your email address and I will send a стеклянный не photo бар, to you. жол бар. Содан қазір өту керек. Қараңыздаршы, стеклянный жол. Қазір өтеміз, кеттік, өтеміз. Жүріңдер, жүріңдер, давай, қол ұстасып өтеміз, кеттік. Неге өтіп жатырық стеклянный жолда? Қорқынышты ма? А? Мына жүр, мына жүр. Не болды? Біздер мына щитмен жүріп жатыр. Адина, щитмен жүре берші. Бол енді, Адина. А, қыздар, біздер өтіп кетейік. Ал, что қимылдайды да, қорқынышты. Адина, жүр алдыға. Қорқып жатсың ба? Тоғырып жатыр. Тез, тез жүр. Сен тоғырып жатсың ба, не? Тоғырып жатырмын дейді, что то не знаю қалай. О, жеттік ау әйтеуір. Иә, Адина, қорқынышты ма? А? Уа! Кеттік енді. Асылхан, жүр. Жүр, мына. Мынандай карта Астаны. Иә. Смотрите, Астана. Иә, Астана. Біздер қай жерде екенбіз, иә? Біздер қай жерде тұрамыз өзі, а? Көру керек соны. Зайки. Мяч. Плюс мяч. Иә. Мынау не нәрсе екен деп келе жатыр. Бізге қызық болып жатыр. Не нәрсе бұл? Да? Ой, Адинаны көрдім мен. Мам, не хочу. Мінекей, Астана. Да, давай қарасай. А где оно? Мам, где только здесь? Не, осы концерт болады. Иә. Я Юрта. тоже хочу концерт. Юрта құрылып тұр. Ал, қара бар. Мам, спис, Кел, Адина. Спис, спис. Көріне ма? Эй, я тоже. Жаңа біздер жетінші этажда, а, сегізінші этажда едік, енді жетінші этажға түстік. Қап қараңғы, ішіміз қорқынышты. The early moments of our universe. Куда? Сесть, да. This is the purest expression of energy, the building block of all matter. Классно. The energy that composes our body. Кеттік is па? the same that Болды, иә? comprises the bricks of the house. Да. Мына жерде де Я сейчас она. Нет. Мать, мать, не посуды. Иә. Вот там, мама, тебе. Мына жер ғарыш несі ау деймін. Е, ғарышкерлердің несі, жетінші этаж. Не? Абайла, абайла. Не, тамақтары ғой мынау, қара. Не, мынау холодильник, кажется. Мынау тамақтары космонавттардың. Мам, пойдем. Ау. О, да. Кеттік, мынаның ішіне кіреміз. Давай. Смотрите. А, О, әне космонавт тұр. О, міне ғарышкер тұр. Ғарышкер тұр, қара. Марс па мынау? Солнце. Әне жер шықты, әне жер. Кеттік, шығып кетеміз, жүр, все. Сен суретке түсірейін ба космонавттың қасына? Не хочешь? Ладно. Так, бұл жерден шықтық. О, мынандай какой-то бір лестницасы дайын тұр екен өзі. Міне, күн энергиясына келдік. Қазір күнді көреміз. Көрдіңдер ма? Осы күн ғой. Иә. Нет, мама, нет. Мынаның ішіне кіруге болады. А, жабық екен. Туалет қой. Мама, нет. Мынау аспан ғой, кажется. Әне, анау не? Күн, мынау жер, Ана жер. не жер. Смотри. Тағы да не бар? Меркурий бар, Венера бар. А, Марс бар екен, Юпитер. Вау, ана шарикке қараңдар. Көрдің ба, Әселхан? Абайла, Адина. Мес, ана шариктер. Не, мама. Мам, такая гамбум какая. Куда идете? Все, концерт окончен. Эй. Так, мына шариктерден шықтық. Аузымызды ашты шариктер. Енді тағы не бар? Кеттік. Не, домиктер. Мен энергия туралы, күн энергиясы туралы көптеген ақпараттар бар екен. Музей ретінде де шығарып қойған. Мама, машина. Біздер тез тез жүріп жүріп сіздерге көрсетуге тырысып жатырмыз қазір, өйткені біздер қазір шығып кетуіміз керек. Уақыт тығыз болып тұр. Мам. Мынандай самокат бар екен. И машина. Мынау негізі күннің энергиясымен жүретін көліктер. Бұлар да, міне, самолет та бар екен, қара, самолет та бар екен. Так, енді бесінші этажға кеттік. Бұның жартысы жаңағы төбеде тұр еді, жартысы мына астында тұр екен. Бұл энергия ветра дейді, жел энергиясы. Жел энергиясы. Мына шарды бағана байқасаңыздар, жоғарыда тұр еді, иә, күн ғой мынау, ал қалғаны мына астында тұр. Аха, сен түсіріп жатыр ма суретке? Сен бойың жетпей жатыр просто, мен көрініп жатыр, и все. Мына робот бізге бірдеңе А я деп- танцевать умею. Хотите посмотреть как? Иә, хотим. Танцуют все. Давайте. А, билейін деп тұр ғой негізі. Я не хочу. Қане, билемей жатыр ғой. Мам, қара, помнишь, мына жерде біздер көргенбіз ғой? Билемеді. Кеттік. А, бесінші этаж, энергия ветра дейді. Жел энергиясы екен. Қараңыздар. Суретке де түспедік қой. Давай суретке түсірейін екеуіңді. Су ішті. Короче, осындай қызықты нелер. А тут ветер, да? Давай. Мынау қандай? Қорықпа, жүр. Жүр, кеттік, жарайды. Адина, жүр, ұшып кетеміз. Адина қорқып жатыр. Кішкене салқындап алдық. Мына жерде желдің. Смотрите, самолет. Мен сендер осылай самолет істеп беретін едім ғой, білесің ғой. Кеттік енді. Бір айналып шығайық, сонымен төртке түсеміз, иә? Мына жерде ештеңені. Не, мынандай бар ғой? Иә, корабль бар екен, үлкен. Не бар? Мынандайды көрдік қой Ерейментауда, помнишь? Осының үлкенін. Ерейментауға жақындаған кезде бар осылар. Ой, мынаны қара, анау ұшып жатыр. Желге. Асылхан, 17 жылы ашылды. 17 жылы келген екенбіз мына жерге, экспоға. Кет, тұр. Биомасса энергиясы. Мен болғанмын. Суретке де түскенмін. Иә, қараңыз, зерновый неше түрлі. Смотри, Үстінен басып өт. Бидай бар мына жерде. Смотри. Мына фисташка ғой. Когда басамыз біз. Мынау не? А? Ну, не знаю. Білмеймін не екен. Бидай да бар ішінде. Мынандай да бар. Песок? Да, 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 есть. Мынау не? Короче, мынандай нелер бар. Шөптердің иісі шығып тұр. Мам, кеттік? Иә, кеттік. Мам, что за? Мына жердің бәрі не ғой, короче. Что это? Құм, жай құмдар бар екен. Мультики? Да, мультики. Пошли посмотрим, что делают. Ма, давай водички. Водички? Да. Жүр. Ке, мына жасылға тұршы, не қылады екен? Ке, водичкаға тұр. Водичка. Пожалуйста, выберите язык. Дейді. Водички. Отлично получается. Давай, секір. Секір, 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 секір. У вас отлично получается. Тағы да тұрғызу керек ана гүлді. А? Гүлді. Мам, смотри. Я тигр. Внимательный. Растите свое растение. О, молодец, Асылхан. Нет? Мам, Продолжайте двигаться здесь. И молодец. Ой, молодец, кет, Таня. Молодец. Кеттік. Мам, кеттік бе. Давай кеттік. Не істейсің оны? Ұстауға болмайды дейді. Бізде балаларға ойындар жасап қойған. Мына жаққа сыртқа шығып, кішкене демалуға болады. Мынада ыстық болса, Почему? демалып отырып, қайтадан ішіне кіруге болады. Мына қараңызшы, мынандай таулар екен. Жүр, кеттік, ішіне кіреміз қайтадан. Өзінікін берші. Мынандай персонаждардың несіне іліп қойған. Асылханға тұр десем, тұрмай ұялып тұр ғой. Мына жерде де бірдеме бар. А, мына жерде өткенде біздер 2017 жылы келгенде осы жерде Церковный не болды, мына ішіне адам тұрады да, и мынада айналады. Мас. Жерлер бар. Мынау не? Вау, мына бірдеңе айналып жатыр ғой. Мына ортасы ашылып жатыр, көріне ма? Білмеймін ғой мен де. Это растение сақталатын жер ау. Лаборатория какой-то. Иә? Лаборатория ғой. Барлығы қимылдап жатыр, иә? Енді ғой. Остановка. Қазір қайтадан жабылады. Ма, видишь? Не, жабылып жатыр қайтадан. Чуть. Вертикалды фермалар дейді. Ферма екен. Мультики. Не мультики осы? Қараса, адамдар кішкентай. Мультяшка. Мам, на остановка пойдем. Иә. Жүр енді, жабылды, кеттік. Жұмыс аяқталды дейді. Үшінші этаж. Кинетикалық энергия екен. Английский деп оқи алмай жүр. Еще одна лестница. Не дейді? Кинетическая энергия, иә? Хочу. Пойдем, пойдем. Мама, это что значит? Білмеймін, аңғара қозғалып жатыр. Мама, что Мынау какой-то бірдеңе. Музей ғой. Музей. Машина. Басады. Печать. Телефон, а, телефон бар екен. Рука кімнің қолы екен бұл? Это что за рука? Мынау не? Аяқ киім ба? Мам, смотри. Вау. Короче, ескі, бұрынғы заттар ғой мыналар, иә? Я оказываюсь. Иногда самые простые предметы становятся чрезвычайно важны для облегчения нашей. Это незамес карманные фонарики. Фонарики. Иә. Сіздерге бір оқытып, оқып көрейінші осы. Өтіп кетіп жатыр, қасынан өтіп кетіп жатыр. Бір оқып айтайыншы. Мынау включатель шығар. Мам, смотри, мультики и гугла. О, велосипед. Мына жерге негізі ашып қоятын еді, қазір жоқ қойған ғой. Кроссовканы көрдің ба, е? Аяқ киім. Төбелерде ұшып жүр ма? Мынау да бірдеңе екен. Не нәрсе екен? Тонна резинки. Пластикалық ығындылар дейді. Мынау билеуге болады екен, да? Смотри, ана шарик құлап кетпеу үшін мына жерде өзі ойнауға болады. Қара, жоғарыға көтерілу керек. Қайтадан шығып кетті. Дискотека бұл. Ну, ашып қойған ба, давно? Күшті, да? Музыкальный не ғой какой-то. Умный куб дейді. Умный куб. А, су энергиясына келді. Массаж. Мына жер кішкене салқындау екен. Смотри. Смотри, Адина, смотри. Классно. Едем. Еще мынандай су бар. Е, мынау балалардың ойнайтыны ғой. Мына жерге, короче, мынандай. Алқыштықтан ана жерге қояйық та. Оны қойма. Холодная. Мынау ағып жатыр. Холодная? Су ағады. Так, мына жерде не бар екен? Судың асты ғой. Отырасың ба? Отыр. Шаршамай, шаршадың ба? Шаршадың ба? Ана қара, балық, үлкен акула. Акула өтіп кетті қасымыздан. Көрдіңдер ма? Мінекей, болды, біздің эксподағы саяхатымыз аяқталды. Мынандай роботтар тұр, қисайып қисайып. А саған қайсы этаж ұнады, Асылхан? Мам! Бірінші этаж ба? Адина, саған қайсы этаж ұнады? Нет. Никакой? Ешқандай ұнамады ма? Вау, это что за город қисайып тұрған? Ну, точно Астана емес қой. Астана біз. Біз мяч попала. Қай жерде ойлайсыңдар мынаны? Один мяч. Эй, один мяч. Дубайға ұқсайды екен. Дубая. Дубай емес. А, жоқ, Дубай емес. Это больше. Эй, а че больше шарик? Не хочу. Какой-то. Мына жерде де бірдеңелер бар. Бұл не үшін? Кіреміз. Ұстамай. Қара, бірдеңе не тұр, иә? Бірдеңе шығып жатыр. Жүр. Мына жерде мынандай суретке түсуге болады екен. Давай, бастаймыз, кел. Мына жерді бастаймыз. Бастау. Тұр, тұр. Та, сурет таңда какой-то. Да. Енді басыңды қой. Давай вместе. Вместе сейчас ее запускаем. Запускаю. Осы енді тұрса басыңды. Жоқ, басыңды. Жақындатсайшы. Қаяқтан көре аламыз? Тоқта, Асылхан, сен қаяқтан көре аламыз? Білмеймін, түсінбедім мен. Ана жерден шығамыз қазір. Мына жерде енді сувенирлер күтіп тұрады алдында. Басқа елдерден келгендер мүмкін алуы мүмкін. И басқа қаладан келгендер. Мына жерде жалаулар тұр. Әр елдің жалауы тұр. Мына жерден қазір шығып кетеміз. Музыка болайын деп жатыр, какой-то концерт па, бірдеңе болады, кажется. Так, біздер бір заведениеге кірдік, Какао Дак деген. Балдарға тамақтандырып, сосын кішкене ойнатамын да, сосын үйге қайтамыз. Сондай ішінде енді адам баршыл екен, соған қарағанда дәмді дайындайтын сияқты, қазір көреміз. Бургер заказ бердік, чикен заказ бердік, острый нан, не острый нан. Сосын какой-то напитки, лимонад, сондай заказ бердік. Я потихушка. Әкеледі, көреміз. Ау? Қазір әкелемін или бір сағат әкелемін? Жарты сағат күтесіздер ма деді. Жарайды, балалар, күтеміз деді. Сонымен отыр. Мінекей, осындай заведение екен. Екінші этажда бар екен. Экспоның ішіне кіріп шаршадық. Иә, іші еще ыстық екен, ауа жетпейді. Тез шыққанша асықтық. Сосын Адина өлең айтып жатыр, өзі шаршап. Өлең айтып жатыр. Напиткілерді әкелді. Мынау манго маракуйя и мынау какой-то чай, ұмытып қалдым атын. Нет, нет, моя. Ішінде мұзы бар екен, тебе. қараңыздаршы. Мам. А балдарға уайымдап отыр. Давай ашамыз енді аны. Это может здесь? Вот. Ага. Ага. Давай араластыр бірінші. Астында бірдеңесі бар деген, қара. Бар екен, иә, астында. Қап қара не нәрсе? Дәмін көрейікші, давай. Это какое? Вкусно? М? Адина, енді сен көр. Зок. Не хочешь? Анау. Мұздай, абайла. Мұздай, Мына абайла. жерде бір нәрсе черный шығады. Қара. Ага, да, я попробую. Қазір мына лимонад мынаны көреміз. Ага, Жаңа келгенді. Чайға ұқсайды. Ага, давай. Ішінде қара бірдеңе бар. Біздер әлі отырмыз. Мыналар уже, мына қараңыздаршы. Уже сыймай жатыр. Асылхан острый там несі келді, наггетсы ма, не ол? Тарелка сұраймыз, тоқтай тұршы. И мынандай наггетсы келді, жай ащы емес. Мынандай бургер келді. Соус. Еще фри келу керек, иә? Фри келу керек ше. Ащы ма? Ыссы ма еще? Ащы ма? Болды, не надо кушать. Будет Не, біздер кафеден шықтық. Міне, концерт анау жерде болып жатыр екен. Можно Барып көру керек қазір. Смотри, можно. Детская площадка. Бұрын біз келгенбіз. Видеода бар. Қараңыздаршы, адам көп. Біздер ары қарай кіре алмаймыз ау негізі. Адам. Енді сіздер Концерт болып жатыр. Достар, біздер жаңа концертті көре алмадық, адам тола, қасына бара алмадық. Кішкене бір бөлігін түсірдім. О, енді үйге қайтып бара жатырмыз. И всего, как обычно, мало. Я сижу понемногу, вникаю. Но зачем большие окна трамваю? Мега Силквейдің ішіне кірдік. Мынандай әдемі қылып қойған ішін. Бірақ бұл жерге біздер тоқтамаймыз, өйткені асығыспыз, кету керек үйге, кеш болып қалды.